Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер, ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Жаңалықтар тізгінінде мен Жандос Хамза. Кешегі төтенше жағдай кезінде блок бекеттерде күндіз-түні қызмет еткен әскерилер марапатталды. Қазақстан Республикасы Конституциясы күніне орай қала әкімі блокпосттарда жұмыс жасаған әскерилерді қабылдап, арнайы марапаттарды табыстады. Наурыз айының аяғында жарияланған төтенше жағдай кезінде қала аумағында 8 блокпост жұмыс жасады. Сол блокпосттарда еңбек еткен әскерилердің еңбегі еленген күн болды. Осы жылдың наурыз айында елде төтенше жағдай жарияланды. Елдің бас қаласынан бастап, күллі Қазақстан бойынша барлық жерге блокпосттар қойылды. Блокпосттарда әскерилер күндіз-түні жұмыс жасады. Коронавирус індетінің таралуына жол бермеу мақсатында еңбек еткен әскерилердің еңбегі еленді. Қазақстан Республикасының Конституциясының 23 жылдығына орай қала әкімі бір топ әскериді арнайы марапаттады. Осыған орай осы бүгінгі мерекелік шарамыздың бір бөлігіне арнайы бұйырғы әлемді жайдаған коронавирус пандемиясына байланысты індетке күресуде өз үлесін қосқан азаматтарымызды лайықты түрде еңбектерімен күш жігерлерін бағалай отырып әртүрлі марапаттармен марапаттап жатқан жайымыз бар. Батыс Қазақстан облысы бойынша 80-нен астам блокпост қойылды. Тек қаланың өзінде 8 блокпост жұмыс жасады. Ол жерде полиция қызметкерлері, ұлттық ұлан сарбаздары күндіз-түні қызмет етті. Олар пандемия кезінде індеттің алдын алу, таралуына жол бермеу мақсатында тер төкті. Олардан бөлек уақытша әскери қызметке шақырылған сарбаздар бар. Уақытша әскери қызметке 94 адам шақырылды. COVID-19 пандемиясына қарсы күресте ол кісілер іс-шараларды ұйымдастырып, мынау блокпосттармен негізгі міндеттері қоғамдық қауіпсіздігін күзету, блокпосттар және патрульдік қызметтен атқарды. Блок бекеттерде жұмыс жасаған барша сарбаздар мен әскерилерді қала әкімі марапаттады. Қазақстан Республикасының Конституциясы күніне орай алғыс хаттарға ие болған әскерилер блок бекеттегі еңбектері еленгеніне риза. Төтенше жағдайлар кезінде блок бекеттерде қызмет атқардық. Біздер әскери қызмет деңгейін шақыртып алдық. Автокөліктерді және де рұқсат қағаздары бар көліктерді, соларды арнайы көліктер, рұқсат етілген көліктер біздің блок бекеттен өткізілді. Қалған 23 сәуірден бастап 22 мамырға дейін сол арнайы блок бекеттерде қызмет атқарды. Блок бекетте жұмыс жасаған әскерилердің еңбегі қандай марапатқа да лайық? Жанат Көшкінбай, Меруат Жағыппаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында ата заңымыздың 25 жылдық мерейтойына орай пандемия кезінде тынбай ел үшін қызмет жасаған волонтерлар мен тілшілер қауымы марапатталды. Мерекелік шара салтанат сарайында ұйымдастырылды. Жиында сөз алған аймақ басшысы қиын қыстау күнде уақытпен еңбекақы мөлшерімен санаспай көмек көрсеткен жандардың еңбегін атап өтіп, журналистердің қызметіне де тоқталды. Күллі әлемге залалын тегізген коронавирус пандемиясынан зардап шекпеген жан жоқ. Бірі вирусты жұқтырып, енді бірі жақыннан айырылды. Пандемия кезінде дәрігерлер, полиция қызметкерлері, волонтерлар мен журналистердің еңбегі ерен. Тілшілер қауымы қоғамды дүрліктірмей, басын қатерге тігіп, оқиға орнынан хабар жеткізіп, бұқараға ақпарат таратты. Журналистердің еңбегін облыс әкімі атап өтіп, мамандарға алғыс хат табыстады. Аймақ басшысының марапатын алған тілшілердің қатарында арна тілшісі Марина Гарбун пен телеоператор Айболат Жағыппар да бар. Бақ өкілдерін айтатын болсақ, сіздердің әрине қоғам өмірінде орныңыз әрдайым ерекше. Пандемия кезінде халықты дүрбелеңге салмай, мен жекемін, мен мемлекеттікмін деп бөліспей, бәріңіз бір ауыздан ресми ақпаратты таратып, халыққа маңызды жаңалықтарды жеткізіп жүрдіңіздер. Маңызды оқиғалардың ортасында жұмыс істеп жүріп, біздің журналистер өз ел жандылығын көрсетіп, біздің өз қызметін абыройлы жасады деп айтуға болады. Күшейтілген карантин кезінде өз еркімен шығып, уақытпен санаспай, денсаулығын қатерге тігіп, аянбай жұмыстанған волонтерлердің ерлігі баршаға аян. Олар көмек сұраған жандарға демеу болып, жоқ жітігін түгендеуге тырысып, қоғамға қызмет етті. Еріктілердің еңбегін облыс әкімі атап өтіп, баршасына алғыс айтып, бір қатарын марапаттады. 1085 еріктілер күні-түні өз уақытымен санаспай, өз көлігіммен біреу өз қаражатын қосып, біздерге көмектесіп жүрді. Енді 1200 адамға дәрі-дәрмек жеткіздіңіздер. 7000-нан астам отбасыға азық-түлік жеткіздіңіздер.
Өз қолымен тіккен немесе біздің қорымыздан алған 300 мыңнан астам бетперделерді тараттыңыздар. Ыстық тамақпен қамтамасыз еттіңіздер. Еш ақысыз жүрек қалауымен азаматтарға көмектесуді парыз көрген волонтерлар адам баласына қашанда көмектесуге дайынбыз дейді. Халыққа қызмет көрсету және де қиын кезеңде қол ұшын беру өте жақсы игілікті іс болып саналады. Бұндай істер әлі жалғасады. Біз өзіміз атымыздан көмектесуге дайынбыз әрқашанда. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК ТВ телеарнасы. Тақырыптан алыстамаймыз. Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков Қазақстан Республикасы Конституциясы күнімен оралдықтарды құттықтады. Шаһар әкімдігінің қабырғасында қала әкімі мемлекеттік қызметкерлер мен коммуналдық салам жұмысшыларын мерекемен құттықтады. Шараға қоғам дамуына үлес қосып жүрген барлық белсенділер қатысты. Бұдан бөлек пандемия кезінде ардагерлерге көпбалалы аналарға қол ұшын созған еріктілер де марапатталды. Елбасына түскен қиындықты жұмыла көтеріп, бірлік таныта білген барша халыққа қала әкімі алғыс білдірді. Бүгін міне біздер осы залда салтанатты жиынға қатысып отырған оралдықтардың баршасы да осы ата заңымыздың аясында елінің игілігі үшін аянбай еңбек етіп жүрген, не болмаса заң талаптарын жүзеге асыруда өзіндік үлестерін қосып жүрген, не болмаса осы заңның сонау ширек ғасыр бұрын бүкіл халықтық референдумда тұтастай бір ауыздан мызғымас бірлігімізді көрсететін дауыс берумен қабылдануына өзіндік үлесін қосқан ағаларымыз бен апаларымыз, әріптестеріміз. Орал қаласында Қазақстан Республикасы Конституциясы күніне арналған салтанатты шаралар жалғасуда. Мерекелік бас қосуда ішкі саясат өкілдері қоғамдық жұмыстарға атсалысып жүрген жандарды Конституция күнімен құттықтап алғыс хаттар табыстады. Толығырақ тілші сюжетінде. Ата заң тәуелсіздігіміздің ажырамас бөлігі және елдегі қоғамдық саяси жүйенің негізі, қоғамда тұрақтылықтың кепілі болып табылады. Осыған жіті тоқталған ішкі саясат басқармасының басшысы тұрақтылық жүргізіліп жатырған мемлекеттік саясаттың ашықтығы мен елдегі татулықтың арқасы екендігін айтып өтті. Өзіңізге мәлім, әрбір мемлекет үшін конституция өте маңызды, себебі конституция ата заңда осы мемлекеттің экономикалық, саяси және қоғамдық қатынастар байланыстары барлығы бекітілген. Енді біздің өткен уақытта біздің конституциямыз өзінің өміршеңдігін, өзінің тиімділігін көрсетті. Шаһарда бірқатар жақсы дәстүрлер қалыптасқанын білеміз. Солардың бірі басты мемлекеттік мереке қарсаңында өңіріміздің лайықты азаматтарын марапаттау. Сол дәстүрден жаңылмай, биылда ішкі істер басшылығы бірқатар мемлекеттік қызметкерлерді жинап, қызметтік жолда қажырлы еңбек еткені үшін марапаттап, болашақта елімізге өз үлестерін қосу жолында сәттілік тіледі. Олардың арасында ұстаздар, тілшілер және арнамыздың қызметкерлері Николай Данцков пен Манарбек Кушалиев бар. Бүгінгі мына мерекемен барша жерлестерімізді, әріптестерімізді құттықтаймыз. Ата заң мерекесі еліміз үшін құтты болсын. Енді еліміздің тыныштығы, бейбітшілігі, осы жеткен жетістігі бәрі де ата заң аясында ғой. Сондықтан ата заңның жалпы қоғамның мемлекет үшін маңызы зор. Еліміздің ата заңы халқымыздың дербес ел болуды армандаған, мүддесін заң тілінде айшықтаған, жер шарына, адамзат ғаламына Қазақстан деген мемлекет бар екенін паш еткен ерекше құжат екенін ұмытпай қастерлейік. Мирман Нұрманұлы, Манарбек Кушалиев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Азаматтар карантин шектеулерінің бәсеңдеуіне байланысты бұрынғыша спорт залдарда шұғылдана алатын мүмкіндікке ие болды. Спортшыларда асыға күткен жаттығуларына біртіндеп оралып жатыр. Күшейтілген карантин кезінде ел намысын түрлі байрақты додада қорғап жүрген жандар үйде жаттыққан болатын. Енді олар жаңа санитарлық талаптарды сақтай отырып жаттығуларына кірісті. Жаңа талаптарға сәйкес спорт залда жаттығатын спортшылардың баршасы ғимараттың кіреберісінде дене қызуын өлшетіп санитайзермен қолын дезинфекциялайды. Осындай талаптар барлық спорт залдарда бірдей қолданылады. Жаңа ережелерге сәйкес біртіндеп спорт саласының мамандары жаттығуларын жалғастырып дайындықтарын бастауда. Дзюдо спортының жанына серік қылған жандар да қызу дайындықтарына кіріскен. В тот период времени, когда
Қазіргі таңда спорт залда жаттығатын мүмкіндігіміз бар. Қазір 10 спортшы жаттығып жатыр. Біздер Қазақстан Республикасының чемпионатына тыңғылықты дайындықты бастадық. Карантин кезінде жаттығу жасаудың оңайға соқпағаны бәрімізге белгілі. Спортшылар үйінде оқшауланып отырған кезде формаларын жоғалтқан жоқ. Біздің қазіргі мақсатымыз спортшылардың бұрынғы дайындығын қалпына келтіріп, ел мен әлемдік біріншіліктерге дайындау. Күшейтілген карантин кезінде барлық спортшылар үйде дайындықтарын жалғастырған болатын. Үйде отырып, спортпен шұғылданып, бабын жоғалтпаған балуандардың бірі Тоқтар есімді азамат. Ол ел біріншіліктерінде өнер көрсетіп, бас жүлделерді қанжығалап жүр. Карантин кезінде үй жағдайында жаттығу жасадық. Көбінесе үйге осыдан татамиларды алып, әніммен осылай форманы ұстап дегендей. Содан кейін сыртта, көбінесе сырт күш қолданатындай сондай жаттығулар жасадық көбінесе. Сосын жүгіру, суға түсу, сол сияқты үй жағдайында сондай жаттығулар жасадық. Дзюдо спорты олимпиада ойындарына жатады. Сала мамандары боз кілемде белдесем деген жас балуандардың саны жыл сайын артып келеді дейді. Бүгінде спорт залда дайындықтарын бастаған спортшылар қарашада өтетін ел біріншілігіне әзірленіп жатыр. Республикалық додада топ жарған саңлақтарымыз Азия мен әлем біріншіліктерінде өнер көрсетеді. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК ТВ арнасы. Мінекей, құрметті телекөрермен, осымен әзірге бізге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Мен сөз кезегін әрмен қарай әріптесім Динара Ақылбекқызына табыстаймын. Спасибо, Жандос. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите новости в эфире телеканала ТДК-42 в студии Динара Бугалиева. Национальный банк сохранил целевой коридор годовой инфляции в пределах 4,6% в 2021 году с последующим снижением до 3,5% в 2025 году. Низкий государственный долг, эффективная денежно-кредитная политика и значительный объем фискальных резервов – все это помогает экономике держаться на хорошем уровне. Сейчас главная задача – это посткарантинное восстановление. И согласно прогнозам, среднегодовой темп роста ВВП составит 4%. Медленное восстановление экономики, посткарантинное развитие – все это мешает полноценной картине финансовой стабильности. Нацбанк говорит о том, что годовая инфляция в пределах нормы, но все же риски еще есть. Особенно на это влияют нефтяные котировки и курс доллара. Ағымдағы жылғы мұнай бағасының одан әрі өсуі коронавирустың екінші пайталану мүмкіндігінде. Дальнейший рост цен на нефть в текущем году будет ограничен ввиду возможности второй волны коронавируса, обострения торговых отношений США и Китая, а также на фоне увеличения производства нефти участниками ОПЕК+, с 1 августа текущего года. Проведенные Национальным банком опросы казахстанских предприятий свидетельствуют об ожидании низких темпов восстановления экономической активности в третьем квартале текущего года. Начавшееся в июле снижение деловой активности может продлиться и в августе на фоне карантинных ограничений. Проведенный Нацбанком анализ и опрос предприятий показал, что у них низкое ожидание темпов восстановления экономики, снижение деловой активности может продлиться на фоне карантинных ограничений. С учетом актуализированных макроэкономических данных, прогноз социально-экономического развития был обновлен. Инфляция была модерована. Дезинфляция осетит российские страны Союза. По прогнозу инфляции, на фоне слабого внутреннего спроса прогноз на 2020 год пересмотрен с 9,11% до 8-8,5%. На инфляцию будет также влиять перенос обменного курса на цены на фоне ожидаемого дефицита платежного баланса. Соответственно, по нашим оценкам, в 2021 году на фоне постепенного повышения цен на нефть и восстановления внутренней экономики годовая инфляция будет формироваться ближе к верхней границе в 4-6%. Такая же картина ожидается в 2022 году. С кредитами, депозитами картина тоже нерадужная. По итогам 2020 года ожидается слабый рост депозитов, за счет которых будет финансироваться часть потребительских расходов на фоне снижения реальных доходов населения. Помимо депозитов, объем наличных денег в обращении будет расти на фоне увеличения социальных выплат. И все это увеличивает денежную массу уже в этом году. Замедление деловой активности отрицательно скажется на кредитах. К тому же крупных инвесторов ждать не стоит, говорят экономисты. Насколько я знаю, некоторые даже отказываются
инвестировать в нашу экономику. Это связано в первую очередь с целым ситуацией в мире. Она будет иметь влияние долгосрочный эффект, то есть в течение нескольких месяцев в мире ничего так быстро не улучшится. Возможно, это затянется годы. Как будет дальше, точных прогнозов пока никто не дает. Самое главное, что правительство принимает и прилагает все усилия и все меры. Об этом говорят на всех заседаниях. Гульнара Умарова, Олег Писаренко, ТДК-42. В городском Акимате прошла торжественная встреча, посвященная Дню Конституции Республики Казахстан. В ходе мероприятия аким города Абат Шыныбеков поздравил государственных служащих, работников коммунального хозяйства и многих других с праздником и наградил медалями, а также благодарственными письмами. Градоначальник отметил, что стратегические цели и задачи, которые поставлены главой государства, можно достичь благодаря единству нашего народа. Сейчас предстоит большая работа по восстановлению экономики и повышению уровня жизни населения. Помимо этого, благодарственные письма были вручены ветеранам, а также волонтерам, которые помогали и заботились о многодетных семьях во время чрезвычайной ситуации, связанной с пандемией коронавируса. Поздравляю всех с Днем Конституции Республики Казахстан. Конституция – это основной закон нашей страны, это гарант нашей свободы. Желаю вашим семьям благополучия, крепкого здоровья и успеха в работе на благо страны. Реализации всех прав и свобод в полной мере. Уверенности в завтрашнем дне и новых достижений во имя нашего Отечества. Уверен, последовательно реализуя созидательный потенциал основного закона страны, мы сможем сделать жизнь достойнее, а наш город привлекательнее. В Уральске ко Дню Конституции наградили журналистов и волонтеров. Церемония награждения состоялась в зале торжеств Салтанат-сарая. Аким области Галий Искалиев отметил труд приглашенных и поблагодарил за работу в непростых условиях пандемии. Глава региона вручил волонтерам и представителям средств массовой информации поздравительные письма. Это тоже был сложный период, который позволил объединиться всем СМИ в борьбе вот с этим вирусом. То есть никто не делился. Это государственные СМИ, это частные СМИ. То есть все поддержали, официальные власти, конечно, все поддержали население, народ. И все правильно и вовремя, качественно распространяли, доводили до населения информацию, которая необходима для того, чтобы нам быстрее как бы избавиться от этого вируса. Военнослужащие западного региона были награждены в Уральске. Градоначальник отметил труд тех, кто во время чрезвычайного положения нес службу на блокпостах и патрулировал город. Торжественное мероприятие приурочили к 25-летию Конституции Республики Казахстан. Профессия военнослужащего престижная, но в то же время непредсказуемая. После того, как в области был введен режим чрезвычайного положения и выставлены блокпосты, дежурили на них не только сотрудники правоохранительных органов, но и военнослужащие. Служба была организована круглосуточно, ни выходных, ни праздников. Всего на помощь сотрудникам полиции было направлено 94 военнослужащих. Они следили за общественным порядком в городе и на блокпостах. Военные признаются, нести службу – это их долг. С 24 апреля по 22 мая в связи с пандемией добросовестно пошли давать свой долг. Добросовестно это стояли на блокпостах, осуществляли с машиной. Вот сейчас вызвали нас, наш труд отмечен. Всеми необходимыми средствами индивидуальной защиты для несения службы военнослужащие были обеспечены, а также палатками, горячим питанием и местами для отдыха. Каждый из них осознавал сложившуюся ситуацию и какую угрозу несет коронавирус. Они рисковали сами, чтобы не допустить распространения вируса. И власти это понимают. Поэтому труд всех, кто работал в самый пик заболеваемости, был отмечен по достоинству. Поздравляю вас с сегодняшним днем, государственным праздником, Днем Конституции. Более полувека назад все казахстанцы единодушно приняли новый основной закон нашей страны. И мы сегодня в течение этих 25 лет живем в спокойном мире, под чистым небом, трудимся во благо наших
родных и для процветания, во благо процветания нашей страны. Даже сегодня, когда все блокпосты сняты, работа сотрудников правоохранительных органов и военнослужащих продолжается. Они патрулируют город и следят за порядком. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. Ко дню Конституции в Казахском драматическом театре состоялось торжественное собрание. Оно было посвящено наступающему дню Конституции. Работников различных сфер деятельности наградили юбилейными медалями по случаю 25-летия основного закона нашей страны. В их числе награжденных председатель ООО «Арба» Гульмира Батпакулова, директор ТОО «Кублей» Талгат Берекешев, представители ООО «Центр семьи АКОТ» Алтынай Искалиева, председатель областного совета ветеранов Мырзагали Мухамбетов, главный редактор газеты «Жайық-Ыны» Мира Шуиншалиева, ветеран спорта Татьяна Никишина и другие. Все 98 статей Конституции, они направлены на защиту граждан страны, на становление целого единого государства. И здесь можно, конечно, вспомнить слова нашего Ельбасы, который сказал, что Конституция – это наше начало всех наших успехов. Конституция – это священная книга, которая защищает нашу стабильность и наши права. Уральские спортсмены готовятся к чемпионату республики по дзюдо. Тренеры отмечают, что в период карантина ребята не переставали тренироваться в домашних условиях. Сейчас они вернулись в спортивные залы. Наши корреспонденты продолжат тему. В период карантина даже спортивные тренировки пришлось проводить в режиме онлайн, рассказывают тренеры. Заниматься спортом дистанционно оказалось непросто, но ребята не потеряли интерес к тренировкам, а наоборот, успели соскучиться по спортивному залу. Сейчас, когда занятия в зале возобновили, тренировки проходят строго с соблюдением всех санитарных норм. Заходя в спортзал, мы проверяем у детей температуру, у нас имеются антисептики. Дезинфицируем руки, как положено, проверяем температуру. После этого они проходят в раздевалку, с раздевалки заходят в зал. После окончания тренировки, в процессе тренировки мы включаем вентиляцию, чтобы воздух каждый раз был свежий, чтобы бактерии, все, которые есть в зале, имеются, чтобы они уходили. Также зал, ковер у нас моется до тренировки, дезинфицируется и после тренировки дезинфицируется. Дзюдо – олимпийский вид спорта. По популярности оно занимает второе место после футбола. Тренеры сегодня есть в каждом поселке. Сейчас местные ребята готовятся к чемпионату республики. После того, как было послабление, дали возможность нам тренироваться в парках. Мы занимались в парках. На данный момент сейчас нам есть возможность тренироваться в зале. В этом зале сейчас группа из 10 человек тренируется. Соответственно, у нас идет подготовка к чемпионату Республики Казахстан, потому что чемпионат Республики Казахстан не был отменен. Международная федерация не отменяет ни чемпионат мира, ни чемпионат Азии. Соответственно, чемпионат Республики Казахстан будет. Будет проводиться в Атырау в ноябре месяце. На данный момент идет туда подготовка. Тренер отмечает, что с каждым годом детей, желающих заниматься этим видом спорта, становится все больше. Это означает, что дзюдо будет активно развиваться. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. На этом дневной выпуск новостей подошел к концу. Будьте с нами, продуктивного вам дня!